15 жылға ипотеканы қалай алам деп жүрсеңіз, көріңіз, қазір бір қызықты ситуацияны айтатын боламын. Ситуация емес, стереотип деп айтсақ болады. Кейбір адамдар ойлайды екен, 15 жылға ипотека алып алғаннан кейін аяқ астынан жұмыстан шығып кетсем, немесе құдай сақтасын бір денсаулық жұмысқа жарамай қап, ай сайын төлем төлей алмай қалсам, банк үйді алып қояды ғой, немесе жаңағы құйған ақшам далаға кетеді ғой деген қорқынышты ойлары болып жатады екен. Ондай жағдайда қазір нарықтағы 50% пәтерлер залогта тұр. Залогтағы үйлерді де сатуға болады. Оның бірнеше тәсілдері бар. Мысалы, отбасы банкі арқылы алған болсаңыз, сатып алушы отбасы банкі арқылы алатын болып тұрса, залогта тұрған үйді де ипотекаға өткізе береді отбасы банк. Немесе қолма-қол ақшаға сатсаңыз болады. Қазір залогыңызды, қарызыңызды жауып, үйді сатып беретін де компаниялар бар. Сол үшін әртүрлі варианттар істеуге болады. Ондай ойларға жол бермей, ипотекаға қорықпай үй ала берген абзал. Ал егер сол үйді ипотекаға қалай алам, неден бастаймын деген сұрақтар болса, басты беттегі нөмірге жазсаңыз, ипотека бойынша консультация, сопровождение бар.